Кезекте эми туугандар, сиздер күткөн, сиздер сүйгөн Mercedes бааларына келип жеттик. Базардагы ар кайсы маркадагы, ар кандай состояниядагы Mercedesтердин бүгүнкү күндөгү бааларын чалдырмакчыбыз. Видеону аягына чейин көрүп, же биринчилерден таап алып көрүп жаткандар болсо, анда каналга жазылып, колокольчикти басып койгонду унутпаңыздар. Ошо Mercedes'тин баасы жазылып тур, бирок номери кичине көрмөй калыптыр. Азыр эси каякта экен? Эшиги жабык экен, мен артынан эле көрөйүн. Басы $5,500 дейт. Улантабыз кийинки автону. Ушул Mercedes 210 жакшы абалда Россиядан келиптир. Учеттон чыккан эмес. Жылы 99 объем 3 дизель 606 мотор дейт. Расход 110-12, баасы $4,500. Коробка автомат. Mercedes 210 96-97 жылкы көлөмү 2 V-образка мотор. Пробег оригинал дейт. Моторун жаңы басылган окшойт. Комплектация авангард, баасы $6,700. Дөңгөлөктөрү кышкы. Солун ачып көрөлү. Подогрев бар, отуруштар кара түстө. Коробка автомат, 136,000 км жүрүптүр. Азыр артына өтүп көрөлү. Состояниясы кандай? Ушунун жанында дагы бир комплектация элеганс жашыл түстө Mercedes 210. Жылы 95 3.2 бензин, автомат, центральный замок, автозавод бар. Баасы $3,500. $3,500 дейт. Mercedes 210, жылы 96 3.2 автомат, баасы $4,600. Салону, коробкасы автомат, пробег 190,000 км жүрүптүр. Азыр эси ушул жерде. Багажды ачып көрөлү, запаскасы бар. Бул жакшы. Дөңгөлөктөрү кышкы. Mercedes 124 өтө жакшы абалда, жылы 92 2.3 механика 240,000 сом. Пробег оригинал дейт. Азыр салон ачып көрөлү. 214,000 км жүрүптүр. Коробка механика. Эсесиздерби? Дөңгөлөктөр азыр жайык экен, абалы жакшы. 124. Mercedes 124 подтешка, жылы 93, 2.8 автомат, 230,000 сом дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Пробег 310,000 км жүргөн. Коробка автомат. Состояниясы өзүңүздөр көрүп тургандай эле, жакшы абалда. Жакшы абалда, жылы 90 2.3, мотору простой 2.3 мотор. Коробка автомат, баасы $4,200 сурап жатыр. Салон ачып көрөлү, 334,000 км жүргөн. Коробкасы автомат. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жакшы абалда. Mercedes 210 түсі қара түсті, 96 жылқы, 2.8 коробка автомат, без вложений дейт, 300,000 км жүрген, басы $5,000. Салону біраш көріп қойлы. Шондо соңына есептеп тұрып, бола тұрған басын айтып қойсаңыз, қанша болды? $4,500. $4,500 срочно. Шириги жоқ. Багажын ачып. Мен ачып көрөлү. Багажды ачып көрсөңөр болот дейт. Артын ачып көрөлү. Канташ аткан бар.
запаскасы бар, баллон ключ, домкрат, аптечкасы бар екен. Бүт нәрсесі бар. Кузуында чирик жоқ, құрылған емес, салон таза дейді. $4,500. Срочно берем дейді. X8 комплектация авангард. Mercedes 210. Дагы бір жақша балға комплектация авангард. Жылы 95-2. Срочно $3,700 дейді. Соңға сатағында қаншалық болады бәке? Бола тұрған басы? Соңғы түшкен бағасы менен Түшкен басы, бола тұрған басы? 255 мың болады. Бола тұрған басы. 255 мың сом. Пробеги қаншалық қалды? 231 мың километр жүріп. Жақшы бағаны айтты. Тезірек номерге чалып, сөйлесіп көріңіздер. 255 мың сом дейді. Соңға сатағында. Бұл жақта бір жақшы балда таза. 124 Mercedes 93-94 жылғы X8 автомат. Басы $4,900. Отырыштары қара түсті. Коробка автомат. 256 мың километр жүрген. Үстінде люк бар. Кузовтағы жақшы. Mercedes 211 қара түсті, жылы 2003, 2.6, 193 мың километр жүрген. Басы $7,700 сұрап жатыр. Салоны электрокөтергіштер, коробка автомат, 194 мың километр жүрді. Бала жақшы. Бұл жерде 200 мың сом дейтін машин Mercedes 124, жылы 90, X8, срочно 200 мың сом. Есі жоқ болады, бала тұрғанына сұрағанға. Mercedes жылы оларды есіне сұрап көріңіз, бағасы 199 мың сом дейді, номері бар. Açıp сұрап көрелі. Жылы қайсы? Объем mu? 2.5. Дизель екен да? Қаншалық болады шында? Қолға тиері? Беріп көріп да бар. Негізі бұл жақта 199 мың деп тұрады. Жұмышын есептеп, бола тұрған қанша болады? Бола тұрған беріп көріп білесің, қанша бересің? Біз жөнілімді елдерге көрсетеміз, олар қарап тұрып бізге чалады да, шыншаға бересің бе, мұншаға бересің бе деп. Біз просто көрсетеміз. 160 мың сом деді. Өтпетелі. 2.5 Mercedes 160 мың сомға береміз деді. Онтас бұл жақта даған бір Mercedes 211. Жылы 2002, 2.7, мотор провозный басылып тұр, состояниесі жақшы деді, басы $6,000. Қанайсың бұл? Oha, getmeye sürersizler. Artık kazada, bunlar sürersizler. Бұл 2.7 дизель болады шында, Седай. $6,000 деді. Ондан соң үшілерде даған бір 211 қызыл түсті Mercedes. Дөңгелектері қышқы, жылы 2002, 2.2 дизель, бірінші хозяин екен. Басы $7,000. Коробкасы механика. 6 ступка өшеді. 6 ступка. Пробег 301 мың километр жүрген. Mercedes 210 универсал. Шында қазір қызып тұрелі. Коробкасы автомат. Жылы қайсы екен, жылы жазылып тұр. Дизель автомат деді. Басында өчір санты номерге чалып, қызыққандар болса, сөйлешіп көріңіздер. Mercedes S-класс 220 кузов, жылы 2001, объем 3.2, дизель. Басы $6,500. Дөңгелектері қышқы, абалы жақшы. Азыр есі жоқ екен, есігі жаулық. Бұл жерде достар 124 жақшы балдағы Mercedes. Дөңгелектері жайқы, азыр есігі жаулық екен. Коробкасы механика, басы $5,300.
ошол 3 номерге чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Объем 2-2. 95-2, плита мотор. Азыр ээси келип калды, ачып көрөлү. 2295-жылкы плита мотор, пробег 212 000 км жүрүптүр. Азыр жабылып экен, биягына өтүп көрөлү. Азыр биягына өтүп көрөлүчү. Отуруштары жакшы. Чыкылдан сырткардагы өзүнүн отуруштары да жакшы экен. Астынан көрсө болот. Полектери жакшы абалда. Ээси биякта экен, азыр сүйлөшүп көрөлү. Сомго сетегенде канчалык болот ошондо? Соммен санаган эмеспиз. Долларгачы? 5300 сурап атабыз. $5300 дейт. Ушул номерге чалып сүйлөшүп көрөсүздөр.